АҚШ президенті Дональд Трамп елдің көші-қон саясатын қатаңдатуға бағытталған жаңа жарлыққа қол қойды. 16 наурыздан бастап күшіне енетін бұл құжат алдағы 90 күн ішінде Иран, Йемен, Ливия, Сирия, Сомали және Судан азаматтарының АҚШ-қа кіруіне тыйым салады. Оған қоса Сириядан босқын қабылдау туралы бағдарламаны 120 күнге тоқтатады. Айта кетейік, Дональд Трамп қаңтар айының соңында Америкаға 7 мемлекеттің азаматтарына кіруге тыйым салатын жарлыққа қол қойған болатын. Бірақ көпшіліктің сынына ұшырап, наразылық көбейгендіктен Сиэтл федералды соты оның күшін жойды. Бұған дейін Америкаға кіруге тыйым салынған елдер қатарында Иракта болған. Бірақ Ақ үй ресми Бағдаттың АҚШ-қа баратындарға тексеруді күшейтіп, тиісті шаралар қабылдағандықтан қара тізімнен алынғанын айтып отыр. Сонымен қатар жаңа жарлықта Green Card, яғни Америкаға еркін өтіп тұруға құқық берілетін азаматтардың қатынауына тыйым салынбаған. Бұл жарлық АҚШ-қа келуге немесе елімізде тұруға рұқсат берілген азаматтарға ешқандай қатысы жоқ. Бірақ бұл шекарадан емін еркін, тексерусіз ары-бері өте береді дегенді білдірмейді. Ұлттың тыныштығына қауіп төндірмес үшін барлығы тексеріледі. Бүгінгі таңда бейбітшілігімізге төнетін қауіпті көбейді. Сондықтан бізде еліміздің қамсыз өмір сүруін қамтамасыз ететін жүйені мінсіз ету үшін барымыз саламыз.